Баспанасы жоқ әрбір азаматымыз тұрғыны мәселесін шешуге барынша талпынады. Қолға алатын жалақы көлемі баспана алуға жетпей жатады. Сол кезде қазақстандықтар банктер беретін ипотекаға жүгінуге мәжбір болады. Ел азаматтары ипотекамен қанша ақша алды, ол пәтер бағасына қалай әсер етті. Бұл туралы біз бүгінгі бағдарламада айтамыз. Армысыздар, эфирде өзекті. Қаржы нарығын реттеу агенттігінің хабарлауынша, ипотека елде берілген жалпы несе көлемінің 17%-ын құрайды. Бұл 2,18 триллион теңгеге тең. Егер жыл басымен салыстыратын болсақ, бұл көрсеткіш 18%-ке артты. Ипотека беретін қаржы ұйымдарының тізімінде Отбасы банкі көш бастап тұр. Ипотекалық заемдар санының ұлғаюына азаматтарының зейнетақы қорындағы қаражатын пайдалану мүмкіндігі тікелей әсер етті. Қазір бұл сома 1,19 триллион теңгені құрайды. Аталған соманың 198 миллиарда ипотека алуға алғашқы жарна ретінде пайдаланылды. 296 миллиард тенге займдарды жабуға жұмсалған. Тағы бір шама азамат зейнетақы қорындағы 1,13 триллион тенге есебінен баспананы ипотека алмай-ақ сатып алған екен. Осының салдарынан нарықтағы үй бағасы айтарлықтай өсті. Жаңадан салынған пәтерлер 11,17%-ке, ал қолданыстағысы шамамен 20%-ке қымбаттаған. Мемлекет басшысы бұл ахуалды реттеуді тапсырғаны белгілі. Бәсекелестікті қорғау агенттігі құрылыс компаниялармен келіссөз жүргізіп, баспана бағасын арзандатуға ықпал етіп көрді. Қабылданған шаралардың негізінде құрылыс компаниялары өздері салған үйлердің бағасын 7-20%-ке түсірген байқауға болады. Құрылыс материалдарының қымбаттауы 10%-ке төмендеді. Елде берілетін ипотеканың орташа есеппен алған мөлшерлемесі 7,19%-ті құрады. Оған мемлекет тарапынан енгізілген тұрғын үй бағдарламалары оң әсерін тигізіп тұр. Биылдың өзінде қазақстандықтар 370 мыңнан астам сатып алу сату шартын жасасқан. Бұл көрсеткіш баспанаға деген сұраныстың артуын дәлелдейді. Халықтың ипотекалық қарызы да жылдан жылға өсіп жатыр. Борышкерлердің басым бөлігінің қарызы 10 миллион теңгеден аспайды. Орташа есеппен алғанда бұл сома 3,19 миллион теңгені құрайды. Қалғандарының қарызы 18 миллион теңге төңірегінде. Айта кетерлігі, ипотека алған қазақстандықтардың тең жартысы Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларында тұрады. Қазір борышкерлердің ыңғайы үшін кредиттің бұл түрін алуды цифрландыруға басымдық берілмек. Мәселен, Отбасы банк алдағы уақытта онлайн ипотека алудың 13 кезеңін автоматтандыруды көздеп отыр. Назарларыңызға рахмет, эфирде келесі жүздескенше.